Революция. Таңдайға жапсардай неткен тәтті сөз еді. Бірақ революцияның сөзі ғана тәтті. Ал дәмі ащы. Ащы емес, улы. Жүрегіңді айнытып, көзіңді бұлдыратып, басыңды айналдырады, кез келгеніңді орға жығады. Сербия, Гүржістан, Украина, Мысыр, Ливия және Қырғызстан. Осы аптада, яғни 7 сәуірде Қырғызстанның 2-ші революциясының орын алғанына 3 жыл толды. Бұл революцияның басты сабағы не болды? Шетел кезіп жүріп, шаш өсіп кеткен Өркен Кенжебек айтсын. 2010 жылдың 7 сәуірі Талас және Бішкек қалаларында билік пе әлде басқа ма өздеріне қарсы көтерілген топты атуға бұйрық беріп 84 адам қаза тапты. Жарты мың адам әртүрлі жарақат алды. Ауылдан Астанаға бүлінгеннен бүлдіргі алу үшін келген жұмыссыз жастар өз елінің байлығын, дүкендерін 2,5 күн бойы қарақшылықпен тонады. А мы дали миру 2 президентов, которых мы сами выбрали. Это же говорит не только о близорукости, о доверчивости, о нерациональности кыргызов. Ақаев төңкерісінде мылтық даусы шықпаса, Бәкиев революциясында 84 адам оққа ұшты. Сол жылы 2 айдан соң елдің оңтүстігінде орын алған өзбек-қырғыз қақтығысында 442 адам қайтыс болып, 1500 жараланды. Бұл бүлікте биліктің бассыз қалу себебінен болып еді. 5 жыл ішіндегі қызғалдақ революциясынан соңғы қанды төңкерісінің айырмашылығы осы ғана. Ақаевты осылай кетірген Мәскеу жағалады. Бәкиев елін анархияға батырып, Беларусьқа қара батырды. Ал Бәкиевке жұрт неге наразы болды дегенде, бұл жерде тағы 2 себеп бар. Біріншісі, ол Ақаевтан бетер озбыр, рулық қылмыстық жүйе құрды. Мысалы, тек Бәкиевтің туған ауданы Созақтан 1 емес 7 министр шыққан кезі болды. Екіншіден, ол сыртқы ойыншыларды жалықтырып жіберді. Мысалы, Манас базасы үшін американдықтар $17 миллион төлеп келді. Бәкиевтің кезінде бұл сома $60 миллион болсын деп келісті. Революция қырғыздарға ишенім берді. Біз өзіміздің тағдырымызға өзіміз қожайын деген ишенім. Төңкерістерден кейін биліктің халыққа жақындауынан басқа көп нәрсе өзгерген жоқ. Иә, осы революциялардың негізгі тірегі болған еркін баспасөз бен оппозиция одан әрмен күшейді. Бірақ баяғы кедейлік, баяғы сырт күштерге тәуелділік, сол оңтүстік пен солтүстікке бөліну сақталып тұрғанда, бұл керісінше қатерге айналды. Тіпті парламенттік басқару жүйесі де әзірше асығыс жасалған эксперимент болып тұр. Парламенттік жаңа конституция қабыл алып парламенттік системаға өтті. Парламенттік система деген сөз бұл оппозицияны күшейту деген сөз. Фракциялар келді, 5 партия. Олар бірін жаңа кемшіліктерін ашып, оларды айтып, сол көбінше елдің алдында парламент деген ашық сөздер сол пайда болды. Егерде аскердік тәртіп болғанда, анда жаңақындай талаш, итчігіліш болып кетеді. Сондықтан Батыс өлкелерінің бізге берген Назарбаев айтып атады, бізге таңулаған Батыс демократиясы біздің елдің салт сабырын ерітіп жібереді дағы. Біз баяғы сен жаман, мен жаман болып отыра береміз. С уличной шумихи переходим все в стены парламента. Короче, что бы ни происходило, это все рассматриваем в парламенте. Қырғызстан тәуелсіздік жылдарында демократияны асқарын бағындырды. Бұл әрине бас жетістігі. Бірақ олар демократияның мәдениетін үйрене алған жоқ. Бұл әрине бас сәтсіздігі. Басқалардан әлдеқайда ерте және батыл түрде демократияның түбіне бойлаған көршілерімізге дем жетпеді. Халық пен биліктің ауызбіршілігі жетіспеді. Санай берсеңіз, жеткеннен гөрі жетіспегені көп. Вижу, что и первая революция нужна была, и вторая революция нужна была. Вот, это такой исторический путь наш. Сонда бұны не пайдасы болды? Осы революцияны көрдіңіздер, 2005-2010. Осы революциядан не өзгерді? Енді өзгерген асының енді көп біз демократияны жақсы сөйлейміз бе? Біз мынандай ашық сөзге жақсы шықтық. Бір кісі бізге
тура емес жұмыс жасап жатса, соны біз бетін айта аламыз. Керемет, былтыр тек Бішкектің өзінде 726 шеру өткізілді. Атамбаевтың өзі мойындағандай, елде күніне 20 шақты шеру ұйымдастырылады. Ал шеру өтті деген сөз, ол қоғамдағы мәселелердің әлі шешімін таппағанын көрсетеді. Тек кейінгі 20 жылдың ішінде 23 рет үкімет ауысты. Бұны бәз біреулер жетістік санаса, онда білмедік. Экономикалық жақтан, социалдық жақтан бізде шындығында эле 2010 жылғы революцияның бір зияндарын бүгін көге чейін бір көріп келе жатабыз да. Ал революцияның зияны шаш етектен болды. Қырғызстан мойнына 3 триллион доллар қарыз арқалады. Бюджетінің 40% халықаралық қорлардан толықтырылды. Халықтың әл-ауқаты төңкеріске дейінгі көрсеткіштен де төмен түсіп кетті. 8 жыл болған қызғалдақ төңкерісіне, 3 жыл болған 7 сәуір революциясына берер бағамыз осы ғана. Өркен Кенжебек, Ернат Бапанов, Бішкек.